Бәне сәлем. Қазақстаннан соңғы 30 жылда 200 миллиард ақш доллары шетел асып кетті деген мәлімет шықты. Бұл сома Қазақстан тәуелсіздік жылдарында ұлттық қорға жинаған ақшадан 3,5 есе көп екен. Келденді осы ақпаратқа қатысты әртүрлі пікірін жазып жатқан қолданушылар көп. Мысалы, мен Ержан Темский деген қолданушы, билігінде ұрылар мен жемқорлар отырған елдің ешқашан болашағы болмайды деп айтыпты. Ал Ермек Махметов болса, біздің елдің басты жауы жемқорлық, себебі жемқорлық біздің санамызға сіңіп кеткен, миымызға орнығып алған. Сол себепті де жемқорлықты жеңбейінше елден ақша да, адамдар да көшіп кете береді деп айтыпты. Ал Азамат Ілиясов болса, шетел асып кеткен 200 миллиард ақш долларын әр Қазақстан азаматына 4,5 миллион теңгеден бөліп беруге болады екен деп есептеп қойыпты. Бірақ осындай пікірлерге қарамастан, міне Есбол Қаратаев сияқты тәуелсіздік жылдарында бастысы еліміз аман болды, ешқандай соғыс болған жоқ. Сол себепті қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевқа, бұрынғы президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс айтамыз деп ойлайтын адамдар да бар екен. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.